Шымкентте жаяу жүргіншіні көлік қағып кетті. Оқиға Әл-Фараби полиция бөлімінің алдында болған. Бұл жерде Toyota көлігінің жүргізушісі жасы шамамен 50-55 шамасындағы әйелдің аяғын басып кетеді. Келеңсіз жағдай жаяу жүргіншілер өткелінде болған. Куәгерлердің айтуынша, оқиғадан соң жүргізуші сол жерден кетіп қалмақ болыпты. Ал Toyota жүргізушісі жарақат алған апаны көлігіме салып, ауруханаға апармақ болдым деп ақталады. Қалай болғанда да жүргізушіні жарақат алған апамен бірге өтіп бара жатқан екі кісі тоқтатып қойды. Ал зейнеткер ауырсынғанына қарамастан оқиға орында қалып, шақырылған жедел жәрдем көлігінің келуін күтті. Жол көлік оқиғасы дәл алдарында болғандықтан сол маңға полиция қызметкерлері де келген. Қазір оқиғаның мән-жайы тексерілуде. Шымкентте болған кезекті жол апатынан тағы бір азаматша зардап шекті. Жол көлік оқиғасы Қонаев даңғылы мен Желтоқсан көшесінің қиылысында орын алған. Мұнда таңертең Hyundai Accent және Toyota көліктері соғысып қалады. Куәгерлердің айтуынша, Toyota көлігі Қонаев даңғылының бойымен Рысқұлов даңғылы бойынан келіп, сол жаққа қарай Желтоқсан көшесіне бұрылмақ болады. Ал Hyundai көлігі қарсы бағыттан Қонаев даңғылының бойымен Ғанилаев көшесі жақтан мотор клубына қарай бет алған. Сөйтіп екеуі қиылыста соғысып қалған. Hyundai Accent Toyota-ның жанынан келіп ұрады. Соның салдарынан Toyota көлігін басқарып отырған азаматша жарақат алды. Оны оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Ал екі көлікке едәуір материалдық шығын келді. Көше қиылысына келген коммуналдық қызметтің жұмысшылары шашылған қалдықтар жинастыру үстінде. Енді қай жүргізушінің әрекеті кінәлі екенін жол патрульдік полициясының қызметкерлері анықтайтын болады. Тағы бір жол апаты бүгін таңертең тіркелді. Дендро саябақтың алдында Mercedes және Nissan көліктері соғысып қалған. Бұл жол көлік оқиғасы таңғы сағат 9-да шамасында орын алды. Екі көлік Бәйдібек би даңғылының бойында соғысып қалған. Nissan көлігі күзет агенттігіне тиесілі. Соққының қатты болған соншалық көліктер айналып кетіп жолдың шетіне шығып кетті. Mercedes жарық шамының бағанасын соқса, Nissan жаяу жүргіншілер жолынан өтіп кетіп қоршауды соққан күйі тоқтады. Екі көлікте бір бағытта Бәйдібек би даңғылы бойымен қала орталығына қарай келе жатқан. Mercedes көлігі жүргізушісінің айтуынша, Nissan көлігі оны тиісті емес жақтан басып озбақ болыпты. Короче, мен өз қолыммен беріп келе жатқанмын. Поворот жағы шығып келеді, арттағы машинаны өткізіп келе жатып, мынау қатты келеді, сол ұрылған кезде осылай қарай лақтырып жіберді. Соның салдарынан екі көлік соғысып қалады. Абырой болғанда адамдар ауыр жарақат алған жоқ. Дегенмен екі көлікке де едәуір материалдық шығын келді. Екі тарап бір-бірімен келісе алмағандықтан оқиға орнына полиция қызметкерін шақырды.